Армысыз қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Соңғы тәуліктегі облысымыздағы хал ахуал бойынша мәлімет алу үшін Алматы облысы әкімінің баспасөз хатшысы Ғалмұрат Жүкерлі бүгін студиямызға шақырдық. Ғалмұрат мырза, студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді алдымен әріптестерім дайындаған шағын сюжетті көріп алсақ, сосын сұхбатымызды бастасақ. Министр мәлімдемесі естеріңізде болар. Індеттің шарықтауы сәуірдің соңы мен мамырдың басына келетінін айтқан еді. Сенбі жексенбі күндері 165 адам вирус жұқтырғанына қарағанда Біртанов болжамы расталатын сынды. Бүгін ел аумағында COVID-19 инфекциясы тағы 24 азаматтан анықталып, барлығы 1757 науқас болды. Олардың басым бөлігі Алматы мен Нұр-Сұлтан қаласынан. Өңірлерден Қызылорда, Атырау, Түркістан облыстарында өршіп тұр. Бір қуантарлығы, аурудан құлан таза айығып жатқандар да бар. Соңғы мәлімет бойынша сырқаттан 428 адам сауығып, өкінішке қарай 19 адам көз жұмды. Алматы облысында да эпидемиологиялық ахуал сәт сайын өзгеріп отыр. Бүгінге дейін індет мегаполис маңындағы өңірлерден ғана шыққан еді. Күні кеше кесел Кербұлаққа да жетті. Алғашында вирус бір әйел адамнан анықталса, сенбі күні бірден 5 адамнан шықты. Кейінгі тізімде олармен байланыста болған тағы екеуі қосылды. Сонымен облыста 44 науқас. Олардың қатарында медицина мамандары да бар. Вирус біздің ауада, қоршаған ортада бар. Енді бұрын қалған жетеуі сырттан келсе, қазір осында жергілікті жағдайлар бар. Сондықтан халыққа айтатыным, үйде отыру керек. Еске сала кетейік, 15 сәуірден бастап облыста карантин, ал сарыөзекте күшейтілген режимде. Тұрғындардың үйден шығуына тыйым салынады. Дүкен мен дәріханаға күніне бір рет қана баруға рұқсат берілген. Екінші рет шыққан жағдайда айыппұл салынады. Жалпы, сақтық шаралары облыстың барлық өңірлерінде күшейтілді. Сенбі күні облыс басшысы шұғыл жиын өткізіп, аудан қала әкімдеріне бақылау мен дезинфекция жұмыстарын басты назарда ұстауды тапсырды. Не просто так мы говорим, далаға шықпаңдар, далаға шықпаңдар, үйде отырыңдар деп. Дезинфекцию проводите специально, вы не шутите. Дезинфекция, вот как вы руки моете, да, каждый день қазір, қорққаннан все мы руки моем, азанан кешке дейін слушай. Вот точно так же от вас, от акимов, от сельских акимов зависит. Это серьезнейший вопрос. Жалпы облыс аумағында 131 тосқауыл бекет бар. Онда полиция, әскерилер, сес және санитарлық тазалау жұмысын жүргізетін мамандар күні-түні жұмыс істейді. Ғалмұрат мырза, мінекей менің әріптестерім дайындаған сюжет бойынша қысқаша мәлімет осындай, алып қосарыңыз бар ма? Облысымыздағы жағдай бойынша. Бүгінгі күні бізде облысымызда карантиндік режим жарияланған. Бүкіл тұтас облыс бойынша, бірақ оның ішінде ерекше карантиндік режим жарияланған екі жер бар. Ол біріншісі Еңбекшіқазақ ауданындағы 4 саяжай. Оларда тіптен үйден де шығуға рұқсат жоқ. Тек қана бір отбасының мүшесі дүкенге барады. Сосын дәріханаға ғана баруға рұқсат. Оның өзінде күніне мысалы бір рет дегенде. Ол не үшін жасалып жатыр? Өйткені Еңбекшіқазақ ауданында қазір білесіздер өздеріңіз мына көлем бойынша ең көп осы Еңбекшіқазақ болып тұр. Қазір тура қазір 20 адам сол жерде. Сонда бұл не үшін керек? Біріншіден біз індеттің таралуына жол бермеуіміз керекпіз. Ол жерлерде мына біздің денсаулық сақтау вице министрі Надыров Камалжан барған кезде де ол кісі көрді. Бұл жерде дәріхана аз болғандықтан қосымша дәріхана жасады. Сонымен қатар дүкендерді анықтады. Патрульдік полиция мысалы соның ішінде тәртіптің сақтауы, карантиндік режим сақталуын қамтамасыз етуде. Сонымен қатар енді олардың барлығы бүкіл ауқымда алмайды ғой. Сондықтан біз дронды қолданып жатырмыз. Яғни төбе көтереміз 2-3 километрге. Бәрі айнадағыдай көрініп тұрады, талақандағыдай. Содан қай жақта кім бұзып жатқанын бірден хабар береміз және тәртіп сақшылары сол жаққа барады. Айта кетерлік енді карантиндік режимді ол жақта қазғалпында сақталуда, халыққа түсінік бар. Бірақ дегенмен ол саяжай болғандықтан бір мәселе ол жерде тұрмыс төмен отбасыларда жоқ емес, бар. Сондықтан біз біргеміз акциясы аясында
үлкен көмек көрсетіліп жатыр. Азық-түлік пакеттерін алып барамыз. Сонымен бірге жаңағы дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етеміз. Маскалардың өзі оларға тегін беріледі. Тегін таратылып отыр. Сол секілді сарыөзек бар, екінші. Қазір бір тікелей эфирде сұрақ бар екен, көрерменнен соны тыңдап өтсек. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Сәлеметсіз бе, біз ана 42 мыңға беріп едік, бұл екінші айға кеттік. Не жол жоқ, не телефондан ответ жоқ. Мен жалғыз өзім тұрамын, базардың айналасында күн көретінбіз. Оның бәрі қалды, не ұнымыз жоқ, не нанымыз жоқ. Саламатсыз ба, сіз қай ауданнан хабарласып тұрсыз? Алматы облысы, Жамбыл районы. Енді 42500-ге қай жерден қалай заявка бердіңіз? Телеграм бот арқылы ма, жоқ, Егов па? Почтадан бердік. Қазпошта бөлімшесіне барып бердіңіз бе? Қазпоштаға бардық, олар ештеме жоқ дейді. Кейін жоқ дейді. Жоқ, қазпоштаның ішінде. Сіз еңбек.кз немесе еңбек.кз немесе Егов не телеграм бот арқылы беру керек. Сіз қайсымен бердіңіз, соны анықтап алу керек болып тұр да бізге. Маңыздысы. Үйде интернет қолданатын балаларыңыз бар ма? Телеграмдан бердік қой. Мен жалғыз өзім тұрамын, қыздарым бәрі күйеуге кетіп кеткен. Маған өте қиын болып тұр. Зейнетақы аласыз ба? Әйтеуір гумкомыс беріп жатады дейді, әйтеуір Талдықорғанның айналасын ғана береді, Талдықорғанның айналасын береді. Гумкомыста түстеме де берілмейді. Жоқ, Жамбыл аудан, Жамбыл ауданда редакторға айтып салу керек, бұл кісінің нөмірін жазып алсын. Егер Жамбыл ауданында бүкіл облыста тұтастай егер адам дұрыс заявка толтыратын болса, ол кетеді. Бүгін ғана министріміз не деп айтты? Көбінесе халықтың түсінбеушілігін тудыратын бір ақ нәрсе бар. Жаңағы бланкты заявканы дұрыс толтырмайды. Біреудің несін бере салады, карточкасын бере салады, оның барлығы тексереді ғой. Тексеріске сәйкес болатын болса, ол түседі міндетті түрде. Сондықтан бұл жерде мысалы екінші рет туындады ғой мынау 42500-ді заңсыз алғандар мысалы жауапқа тартылады деп оның да бүгін нүктесін қойып тастады министр айтты бұл жерде тексерілсе біз ғана тексерілеміз деп сондықтан алаңдайтын ештеңе жоқ апа енді сіз қайтадан толтырып көріңіз болмаса редакторларға хабарлассаңыз мен әріптестеріме айтып осы сізге көмек көрсетсін дұрыстап толтырып сол қаржыны алғанға иә бізге WhatsApp желісіне жазып жіберсеңіз болады сол арқылы сіздің нөміріңізді тауып аламыз енді өзіңіз жаңа әңгімені жалғастырсақ екіншісін жаңа Кербұлақ ауданы енді елдің үрейленгені сол ғой мысалы Талдықорғанға тиіп тұр мысалы ары кетсе 90 километр ол жақты біз бірден карантинге жаптық күшейтілген карантин ол жерде де мысалы отбасының бір ақ мүшесі күніне бір рет дүкенге я аптекаға барып келе алады дәріханаға қалған уақытта үйде отыру керек деген сияқты ол да бақылауда ол жерде айта кетерлік мына карантиндік режим бұзған азаматтарға ол жауапкершілік бар сондықтан ел дұрыс түсіну керек не үшін жасалғанын оның барлығы тағы да бір мәселе сол сарыөзекке қатысты осы сарыөзекте ауырған адамдардың барлығын Талдықорғанға келіп жатыр деген қауесетті тарады біз оны жоққа шығардық қайталап айтқым келеді олардың барлығы еңбекшіқазақ ауданына жеткізілді ал неге еңбекшіқазақ ауданына апарылды қандай да бір себеп бар ма біріншіден еңбекшіқазақ ауданының ауданаралық ауруханасы мынау жаңа ғана сөздің басында айтып кетті оны мемлекеттік комиссия келді мынау вице министр бастаған тексеріп шықты оңтүстік өңірлердегі ауруханалардың жағдайын үлгі ретінде еңбекшіқазақ ауданын көрсетуге болады өйткені ол жерде білікті дәрігерлер жұмыс істеуде енді басқа аудандарда енді біліксіз деп айта алмаймын барлығы тең ғой енді бірақ дегенмен дайындық сол жерде мықты да одан кейін мына инфекциялық аурулармен күресіп жатқан бөлімнің мамандары бөлек санаторияға барып жатады ешкіммен ешқандай қарым қатынасқа түспейді оның үстіне мысалы жазылып шығып жатқан адамдар да бар сол жақтан сондықтан ол полицияның мүмкіндігі келіп тұр сондықтан бірінші жерде сол жақтан жіберіп жатыр енді басқа кезде мынау Алматының айналасында орналасқан аудандардан шықты ғой енді мынау сарыөзекке келді бұл нені көрсетеді бұл деген кісі байланыста болған ба жоқ әлде себептер басқа ма енді бұл туралы эпидемиологиялық қазір тергеу жүргізіледі соның нәтижесі айтылады бірақ бір ақ нәрсе бізде тәртіп сақталу керек қозғалыс доғару керек қазір мысалы бізде бір кикілжіңдер болып жатыр мына азаматтар ауыл шаруашылықпен айналысамыз сол үшін ары бері жүреміз деген ақпаратты таратады немесе посттағыларға айтады да шын мәнінде тексеріп келген кезде оның ешқандай ауыл шаруашылық жұмысына
байланыш жок экен, катнаш жок экен аныктап жатырбыз да. Жуурда гана Көксуудан да туура осындай окуя болду. Керемет пост жазды биздин әріптес, журналист әріптес. Мен сол пост жарияланганнан кийин түнүн бир убагында бардым мисалы Көксууга. Тексердик. Жаңагы свидетельствам бар деп, кужат, эч кандай кужат жок колунда, машинада 4 адам. Жалпы биздин норма боюнча 3 адамдан артык бир көлүктө жүргө болмайт. Тек гана туускандар болгон кезде гана ол каралат. Туускандар дегенде бир отбасынын мүшөлөрү деп. Онун өзүндө мисалы үтүп заңды белден баса болмайт. Сонун мен Facebook'та әлеуметтік желіде пост жарияланды. Мына фермер байқыс жұмыс істей алмай жатыр екен деп. Кедергі келтіріп жатыр жұмысқа деген сияқты. Біз енді бұл мәселе қатты назар аударамыз, сондықтан мен баруыма тура келді. Анықтадық, мәселені көрдік. Аздалған азамат анықталғандай ауыл шаруашылық жұмыстарына ешқандай қатысы жоқ. Сәйкесінде құжаттар жоқ. Сотқа да ол мысалы бір тәулікке қамалды ол азамат. Сотқа ешқандай құжат көрсете алмады. Өзінің жаңағы ауыл шаруашылықпен айналысатын. Оның үстіне бұл кісі еліміздегі республикалық бір мекемеде жұмыс істейді екен. Осы Алматы қаласы карантинге жабылғандықтан Сарыөзекке келіп, осы Көксу ауданына келіп карантиндік режимде жатқан. Түсінікті. Ғалымұрат мырза, енді нақты айта кетсеңіз, бұл енді мүмкін барлық жақтар болуы мүмкін ғой, түсініспеушіліктер осындай. Нақты қолында қандай құжат болу керек? Әкімдіктен анықтама алу керек пе? Қалай тексересіздер? Бұлар қазір біздің ауыл шаруашылық мамандары, мысалы осы жұмысқа атсалған адамдар, барлығы әкімдікке тізімдерін өткізді. Сол тізім ортақ базаға енеді. Бұдан бөлек, мысалы қолдарында копиясы болса да жаңағы крестьянский кодексінің свидетельствосы болу керек. Соны дәлелдейтін. Бұл ешқандай проблема жоқ. Жүре береді олардың барлығы. Бірақ енді адами факторлар болады. Мысалы бүгін маған бір Сарқан ауданынан азамат хабарласты. Мына техникасы бұзылып қалған екен де соған қажетті бөлшекті алып қалып келген екен біздің жігіттер түсіріп кіргізбепті. Мәселен анықтай келгенде ол кісі жаңағы адам людской человеческий фактор ғой, адами фактор, яғни құжатын ұмытып кеткен, сондықтан өткізбеді. Бірақ енді ауданмен дер кезінде хабарласып жаңағы копиясын алдырып анықтап содан кейін кіргіздік. Енді мынау кеше ғана бір жағдай болды иә, Қарасай ауданында. Тікелей эфирде тағы бір сұрақ бар екен, соны тыңдап отырмыз. Жақсы, қосып көрейік қоңырауды. Ассалаумағалейкум. Менің келінім, мен өзім Алматы облысы Талғар ауданы мына поселок Кеңдалада тұрамын. Келінім мына Гүлдалада жұмыс істеп фельдшер болып, енді бізде блокпост қойылған жолға ше. Енді келініме справка берген, ары бері өтуге машинеге рұқсат бермей отыр екен. Бізде машине жоқ, посттан өткеннен кейін Гүлдалаға бару. Сұрақты қайталап жіберші, мен түсінбедім. Үзіліп кетті ғой деймін иә? Пост үзіліп кетті ғой. Кең далада блокпост бар, яғни ол жерден ары қарай өту керек, бірақ көліктерді өткізіп жатыр деген сияқты мен айтып отырмын. Медбике деді иә? Жаңағы постта жұмыс істей ма сонда сол медбике? Солай ғой. Сұрағыңызды қайталап редакцияның WhatsApp-ына жолдаңызшы, оны қарастырайықпыз. Негізі медбикелерге және осы індетпен күресіп жүрген азаматтарға жалпы жасыл дәліз жасалған. Яғни постқа жете алмайды ғой. Постқа жаңағы кезекшілікке қойған ғой, бірақ көлігіміз жоқ, бара алмаймыз дейді. Бізге жағдай жасалған бар деген мысалы, пост әрбір постта жұмылдырған азаматтардың тізімі бар. Сол тізімге просто машинасын енгізе салу керек болды. Көлігіміз жоқ дейді. Яғни сол жергілікті әкімдік бізге жағдай жасамай отыр, көлікпен бізді ары бері тасымайды деген мәлімет қой деймін. Талғар ауданының әкімдігіне алтын сырға, біз осы мәселемен айналысатын боламыз. Негізі көп жерлерде осы мәселе бірден шешілген. Транспортировка медицинского персонала, развозка барлығы шешілген. Значит, бір адам осылай болып тұр, оны негізі реттеу керек болады. Редакцияға хабарлассын, біз. Яғни енді олар арнайы жаңағы уақыт бөлініп мынандай қиын жағдайда постта отырғаннан оларға барлық жағдай жасалу керек қой. Әлбетте. Түсінікті. Енді жаңа Қарасай ауданына байланысты халық көтеріліп бір қарсы болып, бізге мына коронавируспен ауыратын адамдарды әкелмесін деген сияқты бір қарсылықтар туындап жатыр. Оның видеосы әлеуметтік желіге таралып та кетті. Не айтасыз, бұл мәселе шешілді ме? Қазір Қарасай ауданы Елтай ауылдық округі Береке ауылында саяси ахуал тұрақты. Бұл жерде жаңағы бірақ мәселеде бұл тексерілмеген ақпарат тарап кеткен, нақтыланбаған. Яки ауылдың ортасында орналасқан емханаға коронавирус жұқтырған азаматтарды жатқызады екен деп. Одан кейін кешке таман біздің әріптестер барып түсіндірме жұмысын жүргізген.
Одан кейін ел тарқады. Одан кейін түннің сағат 12-ге таяу уақытта жаңағы сол емхананың қызметкерлері бізге қоңырау шалып, жаңағы осындай адамдар жиналды, арасында агрессия танытып атқан азаматтар бар деген соң, қайттан сол жаққа мысалы аудан әкімі барды. Бірақ дегенмен бұзақылық әрекет орын алды. Біріншіден мекеменің есігін сындырды, бірнеше жерлерді шақты, одан кейін мына жаңағы мекемеге алып келінген жаңа жаңағы жиһаздың барлығын да сыртқа шығарып салды. Бұл дегеніміз бейберекетсіздік мәселе. Біріншіден бұл жерде Қарасай ауданындағы жаңа аталған елді мекенде ол провизорлық госпиталь орын болатын, яки індет жұқтырған адаммен байланыста болған адам азаматтарды оқшаулау үшін. Не үшін ол аурухана таңдалып алды? Өйткені оның территориясының барлығы жабық, қасында үйлер, тұрғын үйлер маңызды тұрған жоқ. Арт жағында ғана тұр. Оның өзі мысалы бірнеше метрден кейін тұр. Барлық қоршау. Одан кейін біз бұл жерге тұтас тәртіпті қамтамасыз ете аламыз. Мысалы карантинде жатқан адам аурухананың алдына тұрмақ, мына бөлмесі бар ғой, палатасы, содан да шыға алмайды. Ол жерге мысалы бүкіл жағдай сол бөлме дегеннен жасалып отыратын болады. Тіпті кейбір мекемелерде мысалы дәретхана жоқ болатын болса, биотуалет орнатады сол комнатаға. Одан кейін ол бақылауда болады, ешқайда шықпайды. 14 күн сол тексеріледі. Жаңағы егер бойында індет талмаса, одан кейін үйге жіберіледі. Үйге жіберілген күннің өзінде ол кісі үй карантинінде болады да, біздің мамандар күнделікті хабарласып жағдайын біліп отыратын болады. Ал бұл жерде коронавирус жұқтырған таза адамдар келеді деп қауесет тараған. Соның арқасында бір сұрақ бар екен, тыңдап жоқ, айтып алайын мен содан кейін. Содан кейін жалған ақпаратқа ерген жастар, енді арасында ішімдік ішіп алған азаматтар бар, олар дәлелденді. Олардың қанында алкоголь бар екен анықталды. Енді олар тұтас жауапкершілікке тартылатын болады. Бірақ бұл енді бізге үлгі болатын нәрсе емес. Өйткені жаңағы мәселеде біраз адамдар бізге де келді, біз барған кезде мысалы ұят болды, негізі бізге айтылса біз хабарлайтын еді деп. Бұл жерде тек қана обсервационный госпиталь болу керек болатын, сол жаққа тек қана жатқызылу. Ал кейбір адамдар қауесетке еріп заңды белден басып қазір сол үшін жауапкершілікке тартылуда. Қазір енді елмен сөйлестік, халық дұрыс жағына түсінді, ең бастысы ақсақалдар да түсінді. Емхана, сол емхананың орнында, емхана енді біз алдық қой басқа нысанға, сол емхана сол ауылдағы бір мектепке көшіріледі уақытша. Сонымен ана басқа мәселелер бойынша азаматтарды қабылдай беретін болады. Жағдай қазір тұрақты. Басқа сырқат адамдар жаңағы уақытша орынға барады, уақытша орналасқан жаққа барып емдомын қабылдай береді. Түсінікті. Енді сұрақ бар ма? Байланыста болса тыңдап алайық. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Аға, алло, сәлеметсіздер ме? Мен 2500 мың үстінен звондап тұрмын. Тезірек қойыңыз. Алдында бір жайықты берген бе, біріншісін ол көп күтіп, 15 күнде күткенде шыққанда аттазной деп тұр. А неден тексерілсек, беріледі деп тұр. Неден тексерілсек? Бейбоқтан тексерілсек. Түсінмедім, сізге Егофтан тексерілсем береді деп тұр, бірақ өтінішті басқа жақпен берген сияқты. Негізі береді деп шықты дейді, бірақ ақша түскен жоқ дейді. Ол да техникалық қате болуы мүмкін. Жаңағы айтқан сияқты бірнеше жаңағы бланктар толтырылады, ол сол кезде теріс ақпарат кетуі мүмкін. Қайтадан толтырып көріңіз, тәте. Егер болса өзіңіздің тұрғылықты жеріңіз бойынша әкімдікке хабарласыңыз, олар көмектеседі толтыруда. Бірақ бұл жерде айта кететін жағдай, бұл қаржы тікелей республикалық бюджеттен түседі, сондықтан облыс я аудандар ол туралы шешім қабылдамайды. Шешім тек министрліктен түседі, сондықтан ол республикалық қазынадан түсетін ақша. Облыс оған бөлмейді ешқандай не. Түсінікті. Енді жаңа Елтай ауылдық округі бойынша нүктесін қойып бәрін айттыңыз ғой. Біз Алматы облысында арнайы аурухана салынып жатқанын естіп едік. Соның жағдайы не болды, дайын болып қалды ма? Жоқ, ол аурухана жаңағы Елтай екеуін салыстыруға келмейді. Аурухана тікелей жаңағы тікелей коронавирус жұқтырған азаматтарға арналған аурухана, ал бұл провизорлық дүние. Сонымен қатар біз қазір осы сюжетте де көрсетілді ғой, пик келе жатыр деген соң біз жаңағы Елтайдағы сияқты провизорлық госпитальдердің санын көбейтетін боламыз. Сондықтан бұған түсінікпен қарау керек.
Ал ауруханага накта аз ауырган азаматтар жаштылатын болду. Энди мына тоскоол бекеттердин жумушу боюнча ар түрлүү бир видеолорду көрүп калдык. Заңсыз өтүп кетүүгө болот, немесе өтөйүн деп жаткандар сутап алып жаткан жагдайлар кездешип жатат, э? Энди азыр күчөйтүлгөн жагдай енгизилгенби, жалпы баарлык коопсуздук камтамасыз этилгенби? Азыр негизи мына телефондун да несу бар, мына Instagram'га чыгып, WhatsApp'ка тарап, жылдыз болом деген арзан бир атакка ээ болгусу келетин азаматтар бар. Өздөрү түшүрүп, күнү-түнү отурган биздин азаматтарга мына посттагы кедерги жасайтындар. Тартип бәрімізге ортак. Заң бузулатын болса, сол заң аясында жооп береди. Бул жерде жаңагыдай көбүнесе провокациялар орун алат. Мисалы биз көрүп жүрмүз, өткөндө жаңагы постту кесип өткөн адамдар болду, кымбат көлүктөр менен. Одан кийин ишимдик ичип алып жолуктасатын адамдар да болду. Алар сиз менен биздин ден соолугубуз үчүн алаңдап жумуш иштеп аткан адамдар. Мисалы өткөндө күн суук болду. Азыр күн ысып кетти. Сого карамастан тәүлүк бою жумуш иштеп атат. Ал жаңагы арандатуучулар энди заң аясында жоопко тартылатын болот. Сондуктан тартип бәрімізге бирдей. Кээ бир азаматтар мисалы жаңагыдай Алматы облусунун бас санитарлык дарыгерлинин каулусунда жазылгандай бир көлүктөн 3'ten артык отурууга болмайт деген эскерүүсүз калдырып жатыр. Сонун эстеген осы маселеге назар аударууларыңызды сурайын. Бир көлүктө 3 адамдан артык жүрүүгө болмайт. Жалпыга ортак тартип болот. Энди бир суроокту айта кетейик. Энди көп көрөрмөндө осу сурак бар шыгар. Мына 15 000 теңге боюнча коммуналдык төлөмдөрдү төлөөгө көмөк берилет деди го. Азыр мисалы бир көрөрмөн жазып жатыр. Бир үйдө 2 мүгедек турабыз. Буну калай алууга болот дейт. Негизи жаңагы аталган сайттар боюнчамы өзүңүз айтсаңыз кыскача. Азыр мындай. Ол 15 000 теңге жаңагы айтылды. Биз азыр стандарт менен жаңагы мемлекеттик кызматтын стандарт менен регламентин алабыз. Сол боюнча накта мисалы жумуш жүргүзмөбүз. Азыр айтылды, бирок осу жумушка биз дайындык үстүндөбүз. Төлөм башталган кезде биз осу букаралык акпарат куралдары аркылуу, осу студия аркылуу көпчүлүккө акпарат беретмөбүз. Азыр ал жумушка биз дайындалып жатабыз. Бирок дал бүгүн эртең ал төлөнөт деген сөз жок. Бүкүл жаңагы жумуштун жүйөсү орнаган кезде кошумча кабарлайбыз. Түшүнүктүү. Энди бир нерсе жаңагы мына жаппай текшерүү жүрөт деди го, ягъни тестлөө. Бул биздин облусумузда калай жүзөгө асат, башталды ма? Кимдерден баштап текшересиздер? Жалпы индеттин алдын алуу жана анын таралуунун жолдору максатында биз ден соолук сактоо министрлиги менен бирлесе осы жаппай тесттердин наукканына көчөмүз. Оган дайындык жумуштарды жүргүзүп жатır. Мекеме эң алды менен мына дарыгерлердин өзүн, содан кийин мына постта жүргөн азаматтарды, эң көп карым катнашта болот азаматтарды жогорудан төмөнгө карай баштайбыз да. Эң кауптуу деген нышандарда, ошактарда жумуш иштеп аткан азаматтарды текшеребиз. Одан кийин акырын келип үйдө отурган азаматтардын баарын тутас текшерүүгө азыр мүмкүндүк сондой карастырылып жатır. Экспресс тест пе жок алде? Экспресс тесттен кийин эгер күмәнді жағдай болатын болса, кошумча толук зерттөө жүргүзүлөт болот. Одан коркатын эчтеңе жок. Ал мына казирде сол тууралуу кабылсыз тарап атыр. Ал тест алган кезде жаңагыдай бир генге әсер етеді екен деп. Ол қарапайым нәрсе, ол мысалы мына ауыз қуысыңыздағы сілекейлеріңіз алынат, мұрныңыздан алынат, сонымен сол аркылуу ак чыгарып келет. Эч кандай зыяны жок ден соолукка. Кайта өздериңиздин ичтеги мына күмөндөрүңүз сейилтесиз сол аркылуу. Жуукта осы массовый тестирование баштайт. Тегин, э? Арине ол тегин болот. Бир коңгуроодо кабылдасак. Алло. Саламатсыз ба? Тыңдап турмуз, тезирээк кооруңуз. Алло. Саламатсыз ба? Мен коеюн деп эдим сурагам. Бизде доход жүрүп тур, жумушубуз жүрүп тур, айлык алып атырбыз. Бирок заявка тастап биз 42500'ді алып алдық та. Енді соны кейбіреу қайтарасыңдар деп атыр, жазаға тартыласыңдар дейді. Ал біреу қайтармайсыңдар дейді. Соны қайсын істеуге болады? Қайтару дұрыс па, жоқ керек емес па? Түсінікті сұраңыз. Ол әркімнің өзінің түйсігіне байланысты нәрсе. Мысалы айлық келіп тұрса, бізде мысалы облыс әкімдігінде 70% қызметкерлер қазір дистанционный жұмысқа көшкен, сыртта жұмыс істейді. Баспасөз қызметінің өзінде мысалы біз
5 мемлекет қызметкеріміз, оның 4-теуі қазір үйде. Үйден жұмыс істеп жатыр. Айлықтары жүріп жатыр. Ал көп азаматтар осылай тексеріп көрейік деп алғандар болды. Оның механизм бар қайтаратын. Біздің әлеуметтік желілерден көрсеңіз, Жетісу Пресс Инстаграмда, Алматы облысының әкімдігі Фейсбукта жаңа қайтарудың процесі көрсетілген. Ал енді оны қайтарасыз ба, қайтармайсыз ба, ол өзіңізге байланысты. Бірақ қайталап айтқым келеді, бүгін министр айтты, тексеру жүргізіледі деген, енді оған қорқудың қажет жоқ, кім тексерілсе, біз тексерілеміз деп. Бірақ дегенмен ол әр адамның азаматтығына байланысты. Өйткені мен де бір танитын адамдар осының механизмін тексеріп көрекші деп, жаңа Telegram бот арқылы толтырған, келесі күні шоттарына ақша түскен, мынаны не істейміз деп мен сұраған кезде, мен жаңағы сілтемелерді көрсеттім, сол бойынша мемлекетке қайтарып берді. Түсінікті, Ғалмұрат мырза, енді мына WhatsApp желісінде келіп жатқан сұрақтар өте көп, дегенмен біздің уақытымыз шектеулі. Егер уақытыңыз болса, біразында мүмкін эфирден кейін жауап береріміз, иә? Нұсқап жібереріміз, қай жерге бару керек екендігін. Бүгін уақыт бөліп келгеніңізге көп-көп рахмет. Енді маңызды деген сұрақтардың бірталайына жауап алдық. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт мәресіне жетті. Амандық, саулықта жүздескенше.